Қызымын Тастамбектің, атым Сара, жасымнан жылап өскен мен бір бала. 13-те өміріме ор қазылып, жүрекке өшпестей боп түсті жара», – деп ақынның өзі жырлағандай, көзін ашқаннан жоқшылық көріп, ауыр тұрмысты бастан өткізген, жасынан кеміс адамға телініп, соның зардабын шегіп, қайғы мұңға берілген ақын қыз көп ұзамай ауруға шалдығып, ерте көз жұмады. Дәстүр бойынша бұл жыр жарыс екі өнерпаздың бір-бірімен сәлемдесіп, өздерін жұртқа таныстырудан басталады. Екеуін де халық жақсы біледі, атақ даңқтары мәлім. Осы айтыста екеуі де тамаша өнер көрсетеді, бірінен бірі кем түспейді. Бірақ Сараның сүймеген адамына шыққанын тілге тиек еткен Біржан осы бір осал жеріне тиіп, жеңіп кетеді. Сара жеңілгенін мойындаса да, қазақ әйелінің теңсіздігі жайлы өкінішті айтып жеткізді.